Дүйсенбіде елбасыға Өзбекстан Республикасының президенті Шавкат Мирзиев қоңырау шалды. Көшбасшылар екі ел ынтымақтастығының бүгіні мен ертеңі жайында ой өрбітті. Оның ішінде жоғары деңгейдегі келісімдердің нақты іске асуы айтылды. Өңірлік және жаһандық ахуал да назардан тыс қалған жоқ. Бұл ауандағы әңгіме сейсенбі күні Ресей Федерациясының президентімен болған телефон арқылы сөйлесуде жалғасты. Әріптестер екі жақты қарым-қатынастың қазіргі жағдайы жайында пікірлесті. Сондай-ақ Владимир Путин Нұрсұлтан Назарбаевты алдағы айда Мәскеуде өтетін футболдан әлем чемпионатының ашылу рәсіміне қатысуға шақырды. Ал сәттілігі мол сәрсенбіде президенттің жұмыс кестесі өте тығыз болды. Елбасы Орталық Азия бойынша бірегей саналатын халықаралық Кадекс 2018 қару-жарақ және әскери техникалық мүлік көрмесінің ашылу салтанатына қатысты. Одан кейін ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымына мүше елдердің қауіпсіздік кеңестерінің хатшыларымен және қорғаныс министрлерімен кездесті. Атаулы ұйымның төрағалық міндеті биыл Қазақстанға тапсырылған. Сондықтан Нұрсұлтан Назарбаев қолға алынуы тиіс маңызды міндеттерге тоқталды. Елбасы әлемнің әбігерлі сәтінде ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымына мүше елдердің ұжымдық бірлігі аса қажет екенін айтты. Бұл ретте ұйымның 2025 жылға дейінгі даму стратегиясы барын еске сала кеткен жөн. Мемлекеттер арасындағы әріптестік сол құжаттың негізінде жүргізіледі. Наша организация очень нужна, необходима, и наша задача укреплять его и развивать наши союзнические отношения. Казахстан последний выступает за развитие боевого потенциала коллективных сил ОДКБ и их оснащение необходимым вооружением. Нужны конкретные программы, планы, материально-техническое обеспечение КСОР, применительно ко всем регионам коллективной безопасности. Надо уделять особое внимание практическим мерам в сфере военно-технического сотрудничества, используя для этого, в частности, возможности нынешней выставки Кадекс, которая является единственным в Центрально-Азиатском регионе. Әңгімелесу барысында Нұрсұлтан Назарбаев Алматы облысында өткен Кобальт 2018 оқу жаттығуының нәтижелерін сөз етті. Және ұжымдық күштің материалдық-техникалық қамтамасыз етілуіне қатысты нақты жоспарлар мен бағдарламалар әзірлеу қажеттігін айтты. Халықаралық лаңкестікке қарсы білек біріктірудің маңыздылығына да мән берді. Полагаю, необходимо расширять взаимодействие ОДКБ с международным сообществом в целях продвижения идей по формированию международной антитеррористической коалиции под эгидой ООН. Серьезной проблемой становятся вызовы в сферах информационной и кибербезопасности в целом. Со своей стороны я хочу сказать, я постоянно поддерживаю все необходимые возможности для укрепления нашего взаимодействия, партнерства в рамках ОДКБ, для того, чтобы мы совместно работали. И Министерство обороны, и спецслужбы наших стран, и Советы безопасности, я считаю, наладили хорошую работу, чтобы нам совместно работать. Поэтому, думаю, в сегодняшней встрече в Казахстане тоже вы обсудите все важные вопросы, и это внесет важный вклад для решения поставленных общих задач для всех наших стран. Биыл Қазақстан ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымына төраға болып отыр. Соған сәйкес ұйымның алда атқаратын жұмыстарын айқындадыңыздар. Жоспарлар өте ауқымды және маңызды. Сондықтан Қазақстанның ұйымға төрағалық етуі өте нәтижелі болады деп сенеміз. Өзара құрметпен мүддеге негізделген халықаралық және өңірлік қауіпсіздікті күшейту үшін бірлесіп жұмыс істеуге дайынбыз. Мақсатымыз ұжымдық қауіпсіздікті қолдау әрі нығайту. Кең құрамдағы кездесуден соң елбасы Ресей Федерациясының қорғаныс министрі Сергей Шойгуды қабылдады. Әуелгі әңгіме қорғаныс саласындағы ынтымақтастықтың және ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымы аясындағы өзара іс-қимылдың өзекті тұстарын арналды. Одан кейін ортаға тасталған мәселе Кадекс 2018 көрмесінің маңыздылығы және айтулы шараның қорғаныс өнеркәсібі бойынша қарым-қатынасты нығайтуға қосқан үлесі. Ал Кадекс көрмесі басталардан бір күн бұрын мемлекет басшысы қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бейбіт Атамқұловты қабылдап,
халықаралық шараның дайындығымен танысқан болатын. Сондай қорғаныс өнеркәсібіндегі стратегиялық және нормативті құқықтық құжаттардың әзірлену барысы да пысықталды. Кездесу соңында Нұрсұлтан Назарбаев бірқатар нақты тапсырма берді. Енді кадекс көрмесінің өзіне келсек. Бұл 2010 жылы бастау алған 2 жылда бір болатын әскери шара. Осымен 5-ші мәрте ұйымдастырылды. Бүгінгі таңда қару-жарақ пен ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету бойынша әлемдік маңызы бар жиынға айналды деп сеніммен айтуға болады. Биыл 28 елден 318 делегация қатысты. Олар қорғаныс өнеркәсібі мен ғарыш саласындағы соңғы жетістіктерін көпшілік назарына ұсынды және өзара тәжірибе алмасты. Осы бастаманың арқасында еліміз ұрыс қаруларының ұтқырын иемденіп, қорғаныс өнеркәсібін өркендетіп жатыр. Көрмеде көрсетілетін әскери техникалар саны жылдан жылға артып келеді. Алғашқы жиында 205 компания өз өнімдерін таныстырса, 2012-де 253, 2014-те 300, 2016 жылы 353-ті құраған. Олардың басым бөлігімен келісімдер жасалды. Ал биылғы мөлшер қандай? Бұл жолғы көрме несімен ерекшеленді? Отандық кәсіпорындардың өнімдері нендей артықшылықтарға ие? Толығырақ тілшіміз Әсем Қабылбек әңгімелейді. Астананың көгінде әскери ұшақтар қалықтады. Бұл кезекті жаттығу емес. 5-ші рет өтіп отырған кадекс көрмесі. Танк, ұшақ, зымыран мен техниканың сан түрі әуе базасының аумағына қойылған. Оны көруге еліміздің күш құрылымдарының басшылары тегіс келді. Халықаралық кадекс 2018 қару-жарақ пен әскери техникалық мүлік көрмесінің басты қонағы мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев. Жоғарғы бас қолбасшысының назарына ұсынылған дүние көп. Президентке алдымен соңғы үлгідегі әскери автокөліктер көрсетілді. Алуан түрлі қару-жарақ, техника мен әскери киімдер. Әсіресе мына шағын машина көптің көңілін аударды. Қарағұрт деп аталатын техника көрмеге алғаш рет шығарылып отыр. Қысқаша сипаттасақ, жасанды интеллекті бар. Робот алғы шепте жүріп, жаудың көзін жояды. Қарсы алдынан шыққанда бірден нысанаға алып, атып түсіреді. Жалпы кадекс 2018 халықаралық көрмесіне 44 елден ресми делегация келді. Айбында армияның деңгейін бағамдап, әлеуетін көрсететін шараға әлемдегі жетекші өндірушілер қару-жарағы мен әскери техникаларын әкелген. Арғысы мұхит асқан ақштан бастап, Қытай, Түркия, Израиль, Германия, Сербия және Үндістан тізе берсек көп. Қазақстан бейбіт сүйгішел, ұстанған саясаты сол. Дегенмен сәт сайын жаханда құбылатын геосаяси ахуалдар босаңсуға мүмкіндік бермейді. Қорғаныс қауіпсіздік тірегі. Сарбаздарды заманауи жабдықтармен қамтамасыз ету заман талабы. Көрменің ашылуында сөз алған президент шараның маңыздылығына тоқталып, қорғаныс саласы индустрияның бір бөлігі екенін айтты. Наша страна, как вы знаете, ведет миролюбивую политику, направленную на укрепление и добрососедство со всеми ближними и дальними соседями. Однако сегодняшнее положение в мире заставляет всех укреплять обороноспособность страны. И мы в рамках ВДКБ то же самое стараемся делать. В то же время развитие оборонной сферы и вооруженных сил является одним из приоритетов государства. Действенным инструментом в их реализации выступает международная выставка «Кадекс», единственная в своем роде в Центральноазиатском регионе. За эти годы она стала масштабным событием, одной из эффективных площадок по укреплению оборонного потенциала и развитию военно-промышленного сотрудничества между странами. Новая технологическая эпоха определяет особую важность развития данной сферы как для обеспечения безопасности, так и для дальнейшей модернизации экономики. Қорғаныс өнеркәсіп кешенін дамыту басым бағыттардың бірі. Былтыр саладағы өндірістің көлемі 14% артып, экспорт 16 миллиард теңгеге жеткен. Еліміздің жоғарғы бас қолбасшысы Нұрсұлтан Назарбаев отандық әскери техникалар мен авиациядағы жетістіктерімізбен жеке-жеке танысты. Кадекс алып нарық. Соңғы үлгідегі техниканы сатып алу үшін әлемнің түкпір-түкпірінен келген ресми делегаттар, лауазымды офицерлер қай мемлекетте не барын сырттай бақылап жүр. Ал бізге кадекс көрмесіне келгендерге Қазақстанда жасалған өнімдер жарнамалап сатуы қажет.
Қорғанысқа қажетті озық техника мен қару-жарақты делдал компанияға жүгінбей-ақ Астанада келісім шарт жасасуға болады. Әсіресе біздің отандық кәсіпорындар тапсырысты дайындауға әзір. Қуатты техникалардың қатарында Қазақстан инженеринг компаниясы құрастырған көліктер бар. Отандық өндірістің төл туындысы Арлан, Барыс және Алан атты бронды техникаларын осы көрмеден тамашалай аласыз. Көрме Қазақстанның қорғаныс өнеркәсібінің әлеуетін арттырып, оны жаңа деңгейге көтеруге септігін тигізеді деп сенеміз. Осы шараға қатынушылар арасында өзара тиімді келісім шарттар жасалуына тілектестік білдіремін. Көрмеге қатысушылар мен ұйымдастырушыларға жұмысына зор табыс тілеймін. Ел үшін пайдалы әріптестер үшін тиімді шараның жоғарғы деңгейде өтетініне сенемін. Қазақстандық жақ дайындау үшін қолынан келген шараның барлығын жасады. Ішіне 10 адамға дейін сиятын әр көліктің құны 300 мың доллардан асады. Аланатты бронды көлікті шетелдік мамандар жоғары бағалады. Қорғаныс өнеркәсібіне қажетті шикізат өзімізден, қазақстандық өнімдерге сырттағылардың қызығушылығы туып отыр. Европа, оңтүстік шығыс Азия елдері Paramount Engineering компаниясының көліктерін сатып алуға ниетті. Алан машинасының, брондалған машинасының ішкі радиохимиялық, биологиялық қаруға қарсы қабілеттілігі және оның үстіндегі тұрған механикалық модулі ауыстырылды. Көрменің тағы бір ерекшелігі биыл алғаш рет ғарыш өнеркәсібіне арналған жеке павильон ашылды. Қазіргі уақытта жергілікті мамандар спутник жасау барысында жобалау, құрастыру және сынақтан өткізуге дейінгі жұмыстың бәріне қатысып жүр. Ғарыштық держава атануға әлеуетіміз жеткілікті. 5-ші рет өткізіліп отырған айтулы іс-шара биылғы жылы Астананың 20 жылдығымен тура келіп отыр. Қазақстандағы ғарыш күндері атты халықаралық форумның ұйымдастырылуы белгі көрменің басты ерекшелігі болып танылады. Мұнда әлемдік ғарыш саласының жетістіктеріне арналған арнайы павильон ашылды. Бүгінде кадекс қару-жарақ және ақпараттық қауіпсіздік саласындағы әлемдік маңызы бар шараға айналды. Әлемнің 28 елінен келген 318 кәсіпорын өз өнімдерінен осы көрмеде ұсынып отыр. Көрме қонақтары қорғаныс өнеркәсіп кешенінің және ғарыш саласының соңғы жетістіктерімен танысатын болады. Бұл ретте электрондық жүйені байланыс, қару-жарақты басқару жүйесін дамыту ісіне баса мән берілген. Ақпараттық қауіпсіздік саласын жетілдірудің тың жолдарын зерттеу мәселесінде де назар аударылды. Расында аэроғарышқа қажетті құралдарды жасайтын кәсіпорындар көрменің көркі. Себебі ғарыш әлеміне қызықпайтындар кемде-кем. Біздің павильонға отандық ғарыш саласындағы кәсіпорындардың еңбектері қойылған. Конверта планды айтуға болады. Кез келген жерде тау, орман, қала үстінен оңай ұшып қона алатын ұзындығы 1 метрлік ұшқышсыз ұшу аппараты бар. Оларға шетелдіктер қызығушылық танытып жатыр. Ресей, Қытай, Түркия және Беларусь елі Қазақстанмен аэроғарыш саласындағы әскери техникалық ынтымақтастықты дамытуға мүдделі. Президент Ресей, Қытай және бауырлас Түркияның павильондарына арнайы бас сұқты. Әрқайсысының өз ерекшелігі бар. Анадолы елі қарулы күштерінің мақтанышы соло түрік пилотаж тобын арнайы әкелген. Әуе күштері әлеуеті жоғары ұшақтарымен көкте қалықтап біліктілігін паш етті. Әскери байланыс саласында америкалық компанияларда алғыш шепте. Ғарыштан жер шарының суретін ең жоғарғы сапада түсіреді. Камералар жолда жүріп бара жатқан көліктердің нөмірін анық көруге мүмкіндік береді. Объективтер жерді минут сайын түсіріп, бейнеқорға сақтауға қауқарлы. Современный человек, который пользуется смартфоном. Бүгінде смартфоны бар әр адам біздің дерекқорларды пайдаланады. Біздің ғарыш аппараттары түсірген жер картасының суреттері Google және Яндексте көрсетілген. Оның үстіне бәрі онлайн түрде жүктеледі. Қазақстан қауіпсіздік саласында іскерлік байланысты тағы да мығымдай түсті. Өнімнің экспортын көтеріп, осы салаға шетелдік инвестиция тартпақ. Көрмеде қатысушылар мен делегаттарды ғана емес, елордалықтардың да қызығушылығын тудырды. 4 күнге созылған көрменің соңғы 2 тәулігінде тұрғындар шараны алаңсыз тамашалады.
Кадекс 2018 көрмесі аясында Қазақстан өзге мемлекеттерге қару-жарақты жеткізу бойынша 12 меморандумға қол қойды. Бұл дегеніңіз миллиондаған қаражат, ал өзіміз шет мемлекеттерден байланыс құрылғылары, Су-30 зымырандары мен 8 жаңа ұшақты 2020 жылға дейін кезең-кезеңмен әкелетін боламыз. Сырттан жеткізетін техникалар әзірге өзімізде шығарылмайды. Бұл шамамен 30%, ал ішкі нарықты өзіміз жауап отырмыз. Әсем Қабылбек, Абдулла Исаев, президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн.